Жамбыл облысында жүздөгөн адамды алдап кетти деген келинчекке издөө салынды. Шагын несие таратуучу үйүнүн жалгыз өкүлү ретинде өзүн тааныштырып, тургундардын несие акчасын өзү алып кеткени үчүн алган алаяктык бабы боюнча кылмыштык иш козголгон. Алайда полицейлерге кашын кызматкерди табуу оңой болмой тур. Ал эки ортада Мерке аудандагы КМФ шагын несие берүү компаниясына карызга баткан эл энди кимден араша сурарын билбейт. Алаяктың арбауына алдандық деген ашулы топтың айғайға басқанына айдан асқан айтуларынша, КМФ атты шағын несие тарататын мекеменің қызметкері қызметінің құдіретін қолданып, елді қарызға батырып кеткен. Әккайласының тәсілі қарапайым, кезгелген тұрғынды әңгімеге тартып, ақша алдыртады дейді жиналғандар. Ал өзі есік алдында тұрып, соқыр тиын қалдырмай сыпырып отырғанын айтады. Бауырыма 10 мың теңге сұраса бермеймін, мен соған қалай беремін деп айттым, мен даже түсінбеймін. Мен ойлаймын, какой-то не магия или гипноз. Ұстаса болды ғой, мысалы жалғыз мен емес, күлді қаншама халықты жылатып отыр. Бастық қалай білмейді мұны? Айтшы айналайын, қалай білмейді? Несиегер алдында берешек боп қалған Бұхара 10 жылдан бері осылай жұмыс істеген қызметкерінің әрекетін басшылық білмейді дегенге сенбейді. Көпті несие алдыруға көндірген келіншекке тек жеке куәлігіңізді берсеңіз басқа шаруаны өзім реттеп беремін деген көрінеді. Қарапайым халық ала алмайтын көлгөсір қаржыны бірақ күнде алып беруі жұртқа жақса керек, жаппай несие алу науқаны басталып кетіпті. Бірақ бірде біреуі өз қажетіне жаратып үлгермепті. Кассадан шыға бере ақшаны қиылып сұраған қызметкерге санаулы түрде санап беріп отырған. Жеме-жемге келгенде іс бітті, қу кеттінің кері келді дейді көпшілік. Қазір шағын несие тарату қызметкері ұшты күйлі жоқ. Бұл жерде тек клиенттер ғана жапа шеккен жоқ, біздің компанияның атына да кір келді. Сондықтан кінәліні анықтап жазаға тартылуына өзіміз де мүдделіміз. Қазір тексеріс тағайындалды. Бүгінде Эльмира Өтебаева қызмет көрсеткен 150-ге жуық тұрғын КМФ алдында берешек болып қалған. Қазірдің өзінде аудандық ішкі істер бөліміне 110 тұрғыннан шағым түскен. Ал бұл тізім бұдан да көп болуы бек мүмкін. Қазір 48 жастағы келіншекті қызмет барысында өрескел қателік жібергені үшін деп басшылық жұмыстан босатып жіберіпті. Оның нақты қанша адамды алдағаны және қанша қаржы жымқырғаны өзіне ғана аян. Ал уақытынан кешіктірілген қарыздың өсімін ойлап жыларман болған жұрт жағдайының қалай шешілетіні әзірге белгісіз. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.